қадірлі ағайындар, кешіңіздермен қарай жалғай отырайын. Енді бүгін орта буындағы ағайындардың барлығы осы жерде екен. Жастар да бар, үлкен кісілер де бар. Енді бұл кісілерді түсініп отырып, бәрі де билегісі келіп отыр, жастар да билегісі келіп отыр. Бұл кісілердің енді қозырысының өзі кішкене ортада ғой. Үлкендердің арасында ең жасы, жастардың ортасында ең үлкені. Сондықтан орта буын ағайындарымыз, үлкен кісілеріміз төр жақта отыр екен. Баршаңызға қош келіп жатырсыздар. Мына Ақтөбеден келген кісілер жақсы білетін шығар, Ақтөбенің ағайындар. Ақтөбеден шыққан Қайнар Алагөз деген қазір осы барша қазақ эстрадасында жүрген жұлдыздардың барлығын, жұлдызын жағып жүрген ақын жігіттің атасы мен әжесінің бір күндік өмірін қағаз бетіне түсірген екен. Менің атам әжемді бұрқай дәлі сәкін сүлсе шұбаты ет қаймағы, ал әжем жылап сықтап 10 жыл бұрын қаза болған әкемді жоқтай дәлі. Жоқтағанмен жазмышқа көніп отыр, сарылама деп атам да түніп отыр. Түнде көрген түсімді айтып едім, жасын сүртіп жақсыға жорып отыр. 65 жыл үйренген ұрысқа тіл, шай орамал кепкенше жұмыс тақыр, екі қария шай ішіп отыр әлі, екі таяқ айқасы құрышта тұр. Таң атады, әйтеуір күн батады, қатарының кетті ғой бір қатары, төрт түлігін біз үшін тауысқалы, бізді санап екеуі бір жатады. Атам тарих сөзсінде қасын отыр, ақылыңа береді қосып ақыл, әжем болса жыламай жүрмеген деп кеткен қызға құмалақ ашып отыр. Туыстармен арадан көпір бұзбай, ет салып апта сайын шақыр қызғай, осы келін жақсы деп мақтап қояды, келіні бар шешем деп отырғызбай. Атам болсам әжемді сүймес едім, әжем болсам атама тимес едім, мырс етіп күлемін де екеуіне, мәңгі қартаймайтындай күй кешемін. Төрдегі әкелерім әкем болсын, төрдегі аналарым анам болсын, немерені баладан артық көрген, өздеріндей ата әжелі аман болсын. Жүз жасаңыздар. Енді мынау тұңғыш немере деп ата әже шауып жүр ғой, сіздер де жүз жасаңыздар. Мықты болыңыздар, немере шөбере көріңіздер. Мынау өйткені қымбатты ағай, осыдан бір үш ай бұрын ұлды болдым. Мен де той жасадым осындай бесіктен. Сол кезде мен риза болдыма, бауырыма, табиғи жаңа той иесі, бауырыма риза болып отырмын да. Папасы мен мамасы бәрі алғашқы немересі, тамада мен де өздері сөйлесіп жатыр, тойқында мен де өздері сөйлесіп жатыр. Шіркін осыдан асынан бақыт бар ма деймін да. Осыдан мен осы үш айдан той жасадым, барлығында өзім жауып жүрмін, енді Құдай басқа жазғаннан кейін естейсің. Сондықтан осындай ата аналарымыз аман болсын, жүз жасаңыз, әкеңіз бен шешеңіз аман болсын деп көшеметті қояды. Енді Құбатты қадірлі ағай, осы Астанаға 2012 жылы келген кезде қазір осы жерде қонақтардың барлығы білетін шығар, ең бірінші табан тіреп келген Абай S8 деген үйге келген. Сөйтсем бұл кісілерді осы жерде тұрған екен, талай біздің оралдықтар, ақтөбеліктер барлығы осы жерде шоғырланған мекен екен. Өзі аяғы құтты болып сол жерге келгеннен кейін өсіп өніп осы Астанада жұмыс істеп қалдық. Одан кейін бүгінгі тойда осы бесікке салып жатырған, мен жаңа айта кетейін деп едім, Сәуле Құсанның қолыңыз құтты болсын, шапалақ қояйықшы. Мен Сәуле Құсанның біраз жылдан бері танимын.